12 жасқа толған балаларға арналған. Тегеуріні берік, тепкісі қатты санғилы заманнан өтіп, беріктігі мен бірлігін сақтаған ұлт үшін егемендікке қол жеткізіп, өз алдына жеке мемлекет болу шын бақыт. Егемен ел тарихына үңілсек, республика күні мемлекеттік мереке болып, алғаш рет 1995 жылы қазанда жарияланған. Әрине, 25 қазан республика күні болып, кездейсоқ таңдалмағаны анық. 1990 жылы нақ осы күні Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасы Жоғарғы Кеңестің жарлығымен Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасының мемлекеттік егемендігі туралы декларация қабылданған болатын. Декларацияда Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасының егемендігі жарияланып, Қазақстанның тәуелсіз мемлекет ретіндегі саяси құқықтық негіздері жарияланды. Егеменді мемлекеттіліктің іргелі қағидаттары ретінде Қазақстанның жеке территориясы, азаматтығы, мемлекеттік бюджеті, халықаралық қатынастардағы дербестігі, мемлекеттік рәміздері бекітілді. Ал 2009 жылы аталған заңға өзгерістер енгізілді. Сөйтіп 30 тамыз Қазақстан Республикасының Конституция күні ұлттық мереке болып жария етілді де, ал Республика күні мемлекеттік мерекелер тізімінен алынып тасталды және бұл әдеттегі жұмыс күніне айналды. Сөйтіп Республика күні атаулы күндер тізімінен алынып, 13 жыл қатарынан тойланбады. Бірақ 2022 жылдың 16 шілдесіндегі ұлттық құрылтайда мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев республика күніне ұлттық мереке мәртебесін қайтаруды ұсынды. Ұлттық мерекелер мен атаулы күндер тізбесіне бірқатар өзгеріс енгізген жөн. Мен республика күніне ұлттық мереке мәртебесін қайтаруды ұсынамын. Сондықтан қазанның 25-і күні жыл сайын егемендік күнін еліміздің басты мерекесі ретінде атап өтуіміз керек. 1990 жылы 25 қазанда Қазақстанның егемендігі туралы декларация қабылданды. Бұл еліміздің тәуелсіздік жолындағы тұңғыш қадамы болатын. Ол кезде сенат спикері, қазір парламенттің жоғарғы палата төрағасы Мәулен Әшімбаев республика күнін мемлекеттік мереке мәртебесіне қайтаруды маңызды және тарихи шешім деп атады. Осы күні қазақ елі, жері, рәміздері, президенті жайлы президенттік басқару туралы қысқаша деректер бұқаралық ақпарат құралдары арқылы беріліп жатса, елімізде дамушы салаларда бой көрсетіп жүрген ірі тұлғалар, қоғам қайраткерлері қалың бұқараға тәуелсіздіктің мәнісін ашып, осы ұғымды кеңінен танытып жүр. Соның бірі қазақтың маңдайына біткен дарабала Димаштың ұстазы. Қазақтың өнеріне елеулі үлес қосып, өресе биік халықты өнермен сусындатып жүрген Марат Әйтімов. Өмірімде мені халық қазіргі біздің әкіметтің алдындағы бульвардағы біздің партиямыздың бас үйі. Ол кезде мұғалімдер үйі деп аталатын тұғын, біздің қаламыздағы ең үлкен концерт залы болды. Сол залда, сол екі романсты айтқанымда, халық мені 5 минуттай ма қол шапалақтап сахнадан жіберген жоқ. Мен сонда осы Ақтөбеге, осы жерге мен өзі дұрыс келдім ау деп ойладым. Сол ойлағаным ақыр аяғында шын жаңағы дұрыс шешім болғанын дәлелдеді, өйткені Ақтөбе өңірі, Ақтөбе жері менің бағымды ашқан жер деп мен ауыз толтырып 200% сенімділікпен айта аламын. Сол ұстаздықпен айналыса бастағаныма биыл толыққанды 30 жыл. Марат Олжабайұлы шәкірттері үшін әкесінде болып кеткен, әр сөзін жоғары бағалайды. Оның себебін ерекше талантқа музыкалық білім беріп, баптап, тәрбие берген. Шәкірттеріне тек қана дұрыс ән айтуды үйретіп қана қоймай, өнегелі тәрбиеге үлкенді сыйлауға бағыттайды. Марат Олжабайұлы Әйтімов ең біріншіден бізге ұстаз емес, әке ретінде өз қамқорлығын көрсетеді. Оның адамгершілігімен қоса жауапкершілігі өте мол жан. Бізге әрқашанда кеңестерін айтып, мысалы біз Марат ағайға өз проблемаларымызды айтып, ашық айтып келе аламыз. Ол бізге әрқашанда көмегін көрсетеді.
Ал ағайды ұстаз ретінде алатын болсақ, әрине Марат ағай өте білікті, тәжірибесі мол ұстаз. Оның шәкірттері өте көп. Көп деген шәкірттері шетелдерде, опера театрларында қызмет атқарады, өнер көрсетеді. Және де әлемге әйгілі де шәкірттері бар. Әнші тек қана ән айтып қоймай, білімді болу керек дейді кейіпкеріміз. Себебі білімсіз қанша жерден әнші болсаңыз да одан ештеңе шықпайтынын басып айтты. Бір сағатта бір ғана баламен отырамыз, және өздеріңіз көргендей, бір емес екі мұғалім отырады тәрбиелеуге. Қаншалықты жұмыстың қиынын, және қаншалықты мына мемлекеттің қаржысын соншалықты көп талап ететін мамандық екенін түсініп отқан шығарсыздар. Сондықтан әрқайсысын жеке-жеке көргеннен кейін оның түрінен, көзінен, сөйлеген сөзінен күнделікті біліп отырасың. Біріншіден ұйқысы қанды ма, қанған жоқ па? Ұйқысы қанбаса дауыс шықпайды. Тамақ ішті ма, ішкен жоқ па? Тамақ ішпесе тағы шықпайды. Тамағы сау ма, сау емес па? Үйінде тыныштық па, тыныштық емес па деген сияқты, соның бәрін білуге міндетті ұстаз, біздегі ұстаздар. Енді соның барлығына мен жіті қараймын. Ана сабақтың кезінде мен оларды енді сығып алатын уақыттарым болады, бірақ сабақ қалай бітеді, сол біткен бойда жаңағы іштеңе болмаған сияқты мен ол айналайын деп, мысалы маңдайынан сүйем, құшақтаймын, неге дауысы шықпай тұр деп содан кейін сөйтіп айтатын болдым. Сондықтан да мүмкін сол себепті айтып отқан шығар енді әкем деп. Марат Олжабайұлы тек қана шәкірт тәрбиелеуде ғана емес, әріптестерінің арасында да көпке үлгі. Өз әріптестерінің арасында сыйлы тұлғаға айналуы қызметіне немесе дәрежесіне байланысты емес. Марат Олжабайұлы осы колледжімізде, Ахмет Жұбанов атындағы музыкал колледжінде біраз жылдан бері өзінің қызметін атқарады. Осы жылдар ішінде өзіңіз білетін Димаш Құдайберген, Гүлдана Алдадосова тағы да басқа шәкірттерді тәрбиелеген болатын. Енді жалпы адамгершілік жағынан келетін болсақ, ол кісі келіп жатқан жастар, жас ұстаздар әр уақыт Марат Олжабайұлынан өздерінің ақылдарын сұрап жатады. Өзінің білгенін үйретуден ешқашан, былай айтқанда, қашпайтын адам өзінің білгенін не нәрсе біледі, бәрін де үйретеді. Барлық адамдармен, барлық ұжымменен қарым қатынасы өте жақсы. Ол кісінің тіпті кейбір гастроль бір жерге кеткен кезде өзінің енді сабақ уақыты болады, сол сабақ уақыттарын сенбі, жексенбі күндері, демалыс күндері өткізіп жатқанда жайлар бар. Яғни ол кісіні бір тексеріп, тағы да басқа нәрсе деген былай айтқанда болмайды. Ол кісінің өз жұмысына өте тиянақты адам. Музыка жүрек тілі. Ол сезімдер мен көңіл күй әлемі. Ол дыбыстар арқылы бейнеленген жан сарайы. Алдыма келген шәкіртімнің сыңғырлаған дауысынан, үшінші октаваның до нотасынан сәтті шыққан сәтін ерекше сезім екенін жеткізді. Менің де жұмысымның қиындық жақтары әрине көп, бірақ мен осы мына жұмыстан осы жердегі жаңағы өзіңіз естіген баланың сыңғырлаған дауысынан, жаңағы қойған жоғарғы үшінші октавадағы до нотасынан сәтті шыққан мен ләззат аламын да, сол күні менен бақытты адам жоқ. Келесі күні концертке барған кезде, мен сахнаға шыққан кезде жұрт толассыз қол шапалақтап браво десе, сол күнде менен бақытты адам жоқ. Республика күні әлеуметтік, экономикалық және саяси жетістіктеріме ғана емес, спорттық жеңістермен де есте қалды. Дене шынықтыру және спорт саласының қарқынды дамуы әлемге жаңа спорт жұлдыздарын ашып, Қазақстанды мықты, дені сау ұлт қалыптастырушы ел ретінде көрсетті. Ел тәуелсіздік алған тұста ең бірінші көк байрағымызда әлем алдында желбіреткен аңыз спортшымыз Әшім Қали. Бүгінде Әшім Қали Шәріпұлы өмірлік тәжірибесін шәкірттерімен бөлісіп, талай спорт саңлақтарын дайындап, мәртебелі іс атқарып келеді. Біздің салада, спорт саласында бұл анық көрінеді, біздің егемендігіміз. Бізде спортшыларда білінеді, себебі жаңағы айтқан себептеріміз. Біз Қазақстанда отырамыз да, әлем, Азия, Европа чемпионаттарына барамыз. Сол себептен біздің егемендігіміз осыдан көрініп тұрды. Енді барғасын, ол жаққа жеткесін елімізді
танытуға тырысамыз. Әшім Шәріпұлы саналы ғұмырының 40 жылын спортқа арнаған кәсіби спортшы. Ақтөбе қаласының құрметті азаматы, Қазақстанға еңбек сіңірген жаттықтырушы, халықаралық дәрежедегі спорт шебері, 7 дан, 4 дан иегері, әлем елдерін бағындырған даңқты спортшы. 90 жылдардың аяғы қазіргі заманға дейін Ақтөбе облысында шығыс жекпе-жегі каратэ спорты деген Әшім Шәріпұлының атымен синоним тәріздес. Себебі ол кісіні қазіргі Қазақстан ғана емес, тамада елдері, алыс жақын шетелдердің барлық спортшылары түгел таниды. Себебі саналы ғұмырының 40 жылдан астам уақытын спортқа арнаған адам. Қазақ ұлтынан шыққан Европа чемпионы, әлем чемпионы, сосын тек қана каратэ емес, джиу-джитсудан да әлем чемпионы. Сондықтан бұл кісінің қарапайымдылығы, адамгершілігі және ұлық болсаң кішік бол деген мәселеге сәйкес әрқашан өзін өте қарапайым ұстайды. Шәкірттерін атақты немесе жаңадан бастаған деп бөлмейді. Бәріне түгел бір адамдай нағыз бапкер ретінде үлес қосады. Сондықтан бұл кісінің қол астында жаттығу жасау, дайындалу ол өте үлкен мәртебе. Себебі бұл шығыс жекпе-жегі тек қана ұрдажық мінез емес, қарапайымдық, адамгершілік, үлкенге құрмет, ұстазға құрмет, ата-анаға құрмет деген мәселе. Біздің әрбір жаттығымыздың басы Қазақстанның әнұранын айтудан басталады. Спорт залдың төрінде әрқашан елдің жалауы тұрады. Сондықтан ол кісінің ылғи айтатыны Қазақстанның жалауы, Қазақстанның әнұраны, қазақ ұлтының рухы әрқашан жоғары болу керек. Сол салада тер төгіп, сол салада бір секундта ұмытпау керек дегенді ылғи да шәкірттеріне айтып отырады. Сондықтан бұл патриоттық тәрбие, ұлттық тәрбие, адамгершілік тәрбие, өзара сый құрмет деген тәрбие, жан мен тәннің рухын шыңдау мәселесі, бұл спорт залдың бұлжымас қағидасы деп айтуға болады. Еліміздегі шығыс спортының негізін қалаған Әшім Шәріпұлы өз кезегінде патриоттық сезім елге деген сүйіспеншілікті бірінші орынға қояды. Ал ол өз ретінде алдымен қызметіне деген жауапкершіліктен туады. Шетелге жарысқа шыққан сайын артқан үмітті ақтауды көздеген ол жауапкершілікті сонда ерекше сезінетінін айтады. Өзім бастаған кезде ең бірінші адами біздің парыздарымыз. Бұл екесе, мысалы, мына артымда отырған жігіттер, бұлар бәрі қарулы. Бұлардың қаруы көрінбейді. Бұлардың қаруы 24 сағат өздерімен. Жаңа жайлап байқадыңыз, екі қол, екі аяқ, бас, бүкіл дене мүшесі қару. Егер де бізде тәрбие болмаса, бұлар қазір мына табалдырықтан шыққаннан кейін өзінің күшті сезініп, талай затқа ұрынбай ма? Қалай затқа ұрынды да. Сол себептен тәрбие болмаса, бірінші адами, үлкенді сыйлау, күшіні сыйлау, жай бүкіл адамзат жаңағы айтады да, каратэнің бір үлкен бір философиясы бар. Философия әлемде біреу. Ақ, қара, жаман, жақсы, ыссы, суық. Бүкіл адамзатта философия біреу. Үлкен философия, адами философиясы. Жамандықтан тарту, жақсылықтан жақсылығымызды күшейту. Сол себептен біздің спорттың түрлері жалпы, жартылай, әскери деп айтайықшы. Бар саналы өмірін шәкірт тәрбиелеуге арнап, туған халқының құрметіне бөлінген Әшім Шәріпұлы көптеген спортшыларға тәлім тәрбие беріп, олардың қоғамымыздан өз орындарын табуларына елеулі еңбек сіңіреді. Бүгінде Әшім Шәріпұлынан тәлім алған шәкірттер тәуелсіз еліміздің өсіп өркендеуіне өз үлестерін қосуда. Ұлағатты ұстаздың туған елінің спорт саласы мен халқының мәртебесін арттыруға қосқан ұзақ жылдарға елеулі еңбектері үкімет тарапынан жоғары бағаланды. Әшім ағайдың шәкірттері бүкіл әлем бойынша өздері қазір жаттығуларды береді, болсын Америкада болсын, Дубайда болсын, арқашанда Әшім ағайға байланысқа шығып тұрады, кеңес сұрап. Сондықтан мен өте қуаныштымын, маған өте ризамын Әшім ағайға, өз бапкеріме. Сондай елімізде сондай танымалы, сондай керемет, адал кісі Әшім ағай бапкеріміз. Енді бұлай айтып кетсем, өзім кенже ұлым, оның аты Әшім деп қойдым. Арнайы осы менің бапкеріме арнап, осы кіші кенже баланың атын Әшім деп қойдым.
Құрметті жерлестер, Қазақстан Республикасы күні құтты болсын. Салауатты өмір салты, жекпе-жек спорт түрлері біздің ұрпағымыздың, балаларымыздың болашағының жарқын болуының кепілі. Қазақстан Республикасы жасасын! Кез келген мемлекеттің болашағы білімді жастар, көзі ашық, көкірегі ояу, кез келген білімді ұрпақ өз отанын дамыту жолында аянбай тер төгеді. Ел боламын десең, бесігіңді түзе дегенде еңсесін енді ғана көтеріп келе жатқан біздің әділетті Қазақстан үшін дарынды, білімді, жігерлі ұрпақтардың орны бөлек. Мемлекетіміздің мықты, халқымыздың әлеуетті болуы алдымен отаншыл, мақсатшыл және білімді азаматтардың қолында. Соның бірі жас ұстаз Дәулетов Арыстан. Білім ошағына келгеннен кейін мамандығымның қиын тұстарын, қызық тұстарын көріп, мамандығыма деген махаббатым одан сайын артты. Және де махаббатымды арттырған тағы да бір нәрсе, ол оқушыларымның өздерінің болашағын маған сеніп тапсырғандығы. Соны көріп, осы мамандықты дұрыс таңдағандығымды анық түсіндім. Саламатсыздар ма, балалар? Қалдарыңыз қалай, жақсысыздар ма? Отыра қойыңыздар. Қараңғы Қазақ көгіне өрмелеп шығып күн болуды аңсаған Ахмет Жайтсақ, Мақсұт Өткен Мағжан Жұмабаевтың жолын жалғастырушы ұстаз Қаныш Сатбаев атындағы мектеп лицейінде білім беріп қана қоймай, Алаш балалар театрының да негізін қалаған. Миссиясы қандай десеңіз? Мектеп ішінен Алаш балалар театрын аштық. Жалпы мен өз басым ауылдың баласымын. Ауылдық жерде тіл мәселесі қаладағыдай өзекті емес. Және де ауылда жүрген уақытта оның жай-күйін аса қатты мән бере бермейтінмін. Қалаға келіп, жұмыс орнына орналасқаннан кейін өзіміздің қаракөз қазақтарымыздың өз тілінде еркін сөйлей алмауы, өз ойларын еркін жеткізе алмауы менің жаныма батты. Содан кейін әріптестеріммен бірігіп ұйғарыма келдік. Алаш балалар театрын құрсақ па деген ой келді. Және де неге алаш дедіңіз ғой? Алаш деген қазақ деген сөз, яғни балалар жай ғана өзінің актерлық шеберліктерін шыңдап қана қоймай, қазақылыққа бет бұрсын, қазақи нақышқа бет бұрсын деген ой болды бұл жерде. Ұстаз жас шәкірттің жүрегіне жол табушы, білім нәрін себуші десек аз болады. Балаң шәкірт, келешек ұрпақ. Бұл ұстазға жауапкершілік. Бүгінгі таңда еліміздің егемендігін, тәуелсіз Қазақстанды үлкен өркениетке бастар жолдың бастауы мектеп десек, сол мектептің басты тұлғасы ұстаз. Баланың адам болып қалыптасуында ұстаздың алар орны бөлек. Ұстаздық жол қиындығымен қызық, ерекше мамандық. Қиындықты жеңе біліп, жауапкершілікті көтере білу кез келгеннің қолынан келе бермесі анық. Олай болатын себебі алдына келген жас жеткіншек баланың білімін, ой танымын, өмірлік көзқарасын қала берді алдағы өміріне мақсатына жол сілтеуші. Бала өсіп, білім алып өз өміріне қожалық еткенше ата-анасы қандай қиналса, ұстаз да сол тоқуметке қатар түседі. Сол себепті ұстаз үнемі ізденіп, әр шәкірттің балапанын ұясында баптаған құс секілді шырпыр болып тер төгеді. Арыстан Саматайұлы бізге 5-ші сыныптан бастап береді, яғни қазақ тілі, қазақ әдебиеті пәндерінен береді. Және сынып жетекшіміз. 3 жылда біз деген көптеген жарыстарға қатыстық, көптеген орындар алдық. Және де біздің ағай сабақ түсіндірген кезде оны күнделікті өмірмен байланыстырады, әрі көңілді өткізеді. Арыстан ағай бізге өзінің сабырлы мінезімен, салиқалы, салмақты ақылымен тәрбиелеп келеді. Осы уақытқа дейін бізді өнерге де баулып келеді. Қандай мықты мемлекет болмасын, жастардың білімі оқу ағарту ісіне көп көңіл бөледі. Келешектің іргетасын қалау үшін ең алдымен сол елдің жастарының саналы ұрпақ болып жетілуіне күш салу керек. Қазіргі таңда Қазақстан өркениетті дамыған елдер қатарына енген мемлекет. Тәуелсіздік жастарға жарқын болашаққа жол ашып берді. Осы мемлекетті одан да биіктен көрсету білімді жастардың қолында. Республика күні баршамызға құтты болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш, бейбіт өмір болсын. Енді осы еліміздің амандығын, еліміздің бейбітшілігін, еліміздің болашағын көздеп отырған, үлкен алдағы болашағын байланыстыратын жас ұрпаққа білім беру барысында қызмет етіп жатқан осы әр саланың ерекше рөлі
basım, соның ішінде білім саласының себебі, білім саласы болашақ елдігін биік ететін азаматтар тәрбиелеп отқан орта, сондықтан білім ошағындағы білім алып жатқан жас ұрпақтың бойында елім, жерім дейтін жүрегінде иманы бар жақсы ұрпақ тәрбиелесе екен дейміз. Республика күні біздің санамызда Қазақстан ұрпағының өз бастаулары мен сабақтастығын мойындауының символы ретінде бекітіледі. Бұдан бұлай ол құрмет пен жасампаздық, ерік жігер мен ынтымақтастықтың мерекесіне айналады. Жасампаздық пен жаңару жолын таңдаған республикамыздың бірлігі жарассын, арасы тасып, ынтымағы артсын. Елдігіміз тұғырлы, тәуелсіздігіміз ғұмырлы болсын.